Татар дәүләт җыр һәм бию ансамбленә 80 ел. Зур тарихы булган ансамбльнең үткәне һәм киләчәге бүгенге чыгарылышыбызда. Эфирда Таяуны Нуктас тапшыруы. Исәнмесез? Ансамбле Татарстан Республикасының халықлар дуслығы ордені, Ғабдулла Тоқай есіміндегі дәулет бүләгиесі, күплеген халықара, бүтін союз, бүтін Русия ярышлары һәм фестивальләре лауреаты, һәм бүгінгі студиябыз қонақлары, әлеге ансамбльнең хезмәткәрләре һәм ветеранары, бик шат біз сезне биредә сәләмләргә һәм чын күңелдән сезне шундый олуг зур юбилейыгыз белән котлыйсыбыз килә. Һәм менә Айрат абый, беренче сорауны сезгә бирәсем килә әле. Менә 80 ел эчендә күп мәсьәләтле кешеләр шушында кыш түккән, шушында үзенең сәләтен күрсәткән. Аның бренде исәп-хисабы бармы? Күпме кешеләр узды менә шушы ансамбль аша? 80 ел димәктә нәрсә соң? 80 ел кешенең бер гомере. Гомере. Шуңа күрә 80 ел дәвамында менә артистларга килгәндә һәрбер артистның үзенең планкасы бар ди безнең. Кемдер 20 ел эшли, биючеләр эшли. Җырчылар безнең 25 ел эшли. Шуңа күрә аның тарихы бик бай. 37 елдан бирле ансамбль, хор төркеме, 4 баям ахырсы, исемдә Хана Нарсон, 6 биюче вакытыннан килгән, хәзер бүгенге көндә 120 кеше эшләгән ансамбльдә, конечно, ул бүгенге көндә бик тә зур үзгәреш. Кисабы килгәндә инде бер 100-дән, менә бүгенге көндә ветераннар безне 60-тан артык кеше. Субханалла, бу ветераннар. Ветераннар. Аны әле те беренче тыкымлары да бар. Но кызганычка каршы вакыт үзенин вакытын ала. Но бәрбер без алар белән бик күп элемтәдә минем өчен мин гомергә әйтәм, тарихсыз киләчәк була алмый. Менә үзеннән үзе тарихка килеп җиттек, әмма бүгенге көндә хишексәлеге тапшыруда без ансамбльгә нигез салучылар, менә чишмә башында торучыларны әйтеп китергә тиеш бездер. Минем уйлавым буенча инде менә коллегаларым белән бергә бик кешеләр Александр Ключерев, Зөләйха Ахметова беренче сәнгать җитәкчесе. Чынлап та шулай. Монда коллегалар арасында иң күбрәк эшләгәне миндер, чөнки мин 61-нче елларда килгән вакытта Зөләйха Ахметова белән очрашырга туры килде миңа, Ключерев белән. Менә алар ансамбльнең берсе анасы, икенчесе атасы дип әйтергә мөмкин. Чөнки чынлап та алар ансамбльнең менә шушы көнгә кадәр яшәеше аларның кулында булган. Беренче көннән алып. Чөнки репертуар мәсьәләсендә сайланган кешеләре, хормейстерлары, балетмейстерлары, аларның төп менә һәр вакытта шулай бит. Әгәр дә нәселең яхшы булса, ул нәсел үзеннән үзе яңара, яңара, яңара гомер буе яши. Менә ансамбльдә шулайдыр. Чөнки аның нәселенә нигез салучылар иң бөек кешеләр булганнар, безнең милләтебезнең. Зөләйха Ахматова һәм Александр Сергеевич Ключерев. Менә шуннан башланган тормыш инде бу. Хәзер көнгә кадәр менә без аларның калдырган васыятын үтәп, аларның традицияларын, аларның шул вакытта булган репертуарларын сакларга тырышабыз. Чөнки һәр вакытта да, әгәр дә без аларны югалтсак, аларның моңын югалтсак, аларны беренче көндә яңгырашын югалтсак, хәзерге көндә ансамбльнең йөзе булмас иде. Чөнки без менә саклап килә алдык, бөтен Урал шушы Идел буе дип әйтик инде, бик күп коллективлар, Чуваш, Мари, Марта менә шулар арасында иң нык сакланган, иң төп милләтне саклый ала торган милли мохны, рухны менә безнең татар дәүләт җыр һәм бию ансамбле. Бүген көндә Мир Хасанов, гафу итегез, бүләп сүзегезне, бүген көндә Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбле Россиянең иң көчле коллективларыннан берсе тора. Безнең шул бик горурлык, ни өчен дигәндә, үзебезнең милләтебезне, үзебезнең татар икәнебезне бөтен дөньяга танытып. Зур миссия, шулай бит. Менә сез ничек күрсәтәсез, шулай кабул итәләр безне. Шул вакыттагы менә салынган Александр Ключерев һәм Зөләйха Ахметованың салынган вакыттагы нигезендәге бүген көндә менә җимеш бирә. Ул и ул бит ансамбль, ул үзенең милләт, үзенең ие, үзенең тормышы, артист гомер буе, менә шунысы да бүгенге көндә бик тә куанычлы. 37 елдан бирле Җыр һәм бию ансамбле Островский урамында 2-нче йортта.
Шундан бирле ансамбль ғымыр 80 йыл шул иде. Бу біздің жұртыбыз. Міне, тоғын, Рәлі ханым, өзгерісіз қолған, тоғын традициялар бар ма, міне, шул уақыттан олып? Традициялар бік көп, біз аларыны ақтарып-ақтарып шығарабыз. Қазір де біздің ішілер бік көп. Әлбетті енді міне біздің менім коллегаларым, міне Рәшид, Венера ханым, мен біз енді екі буынны шығардық бұл ансамбльда пенсияға. Аллаға шүкір қазір де ішлейбіз. Әлбетті біздің ішіміз көп әлі. Әлі біз өзіміздің сөздерімізді айтып бітірмедік. Ижап кішісі болып, шоңар көре бік рахаттанып ішлейбіз. Енді біздің шәкіртлеріміз де художество жетекші болғаштын, біз бік ғұрланабыз мұның білен. Венерда бек қызық сөз шыққандар да әлімінде қалды. Міне милеті біздің бүйік күшілері шул қазір шаққа татырған үзілі. Қапаны Александр Сергеевич Ключарев. Александр Сергеевич Ключаревқа мен бір шынды сұрау бергенім. Александр Сергеевич Ключарев, бек яқшысыз татаршаны білесіз. Сіз кірешім мәлі дегені. Йоқ, Шамил, мен шып шиста ұрыс дейді. Сен менім білен ұрысша сөйлешме, мен сенден кем сөйлешмем татарша. Мен бит татарлар арасында өскен жәудет фейзилер білен өскен кіші мен дейді. Шып шиста сөйлешедір ясын. Шоңа көре ол біздің сәңғаты бізіне бік те ұрысшайсы ұсынава тіліні біледір еді. Хәм олар өзіне көрені дейдір дәреже, ендір планкада қойған кішілер шылай бет, намынан тешіріп болмай, біздің шушынды миссия бар деп. Бар ма, ғымен, бүгін күнде көп мі кіші ансамбльда? Бүгін күнде 120 кіші, олар арасында біздің бетінде, үйімізде ансамбльда бүйі түркімі болғаш, онда 32 кіші үшілі, құр түркімінде біздің 28 кіші, 18 кіші оркестрі, қаменде біздің водителеріміз бухгалтерия, қаменде костюмерный цехіміз бар, қаменде өзі біздің түгі цехіміз бар. Шоңа көре мен шул дәу иде, Островский романда біз рәхәтләреп. Дәулет болып ешіз. Дәулет болып ешіз, Аллаға шықсын. Шыннан да бұл зұр бір дәулет. Хәм әлігі дәулет ұзырындағына тұрмай, дүнияның шары бойынша түрлі қойсығына пішмақларына барып жеткенлер ек шылай бетіне, қойсы жерлерге қадар барып жеттігі, сәм қойсы жерлер әлі қолды. Бар маңды пішмақлар? Бар әлі бар, бек көп пішмақлар. Мен миссия турында айтырайым. Мен әсі миссия деген сөз шықты біздің сөйлеген уақытта. Бірінші болып, Японияға Татар Дәулет Жерхан бию ансамбль барды. Африкадағы бірнеше милләтке, бірнеше дәулетке біз дүниеда шушындай матур милләт барлығын көрсәттік. Ансамбльнің миссиясы бик зор. Россия ояқ басмаған дәулет. Ол вақытларда... Хәтті Россия ояқ басмаған дәулет. Бізді шоны үшін сұрадылар, бізді кірттілер, біз юл аштық алар. Анарсы, мені мәйтесім келе, мен оларғына түгіл ансамбльға бек көп күні башқа жетекшілерді ішілген. Башқа балетмейстерлер, башқа композиторлар, башқа хармейстерлерді алар бек көп болғанлар. Хар бірсі өз үлішін дәу, бір дәу Мирасиды қалдырғандар, хәр бірсі де. Әдемі Гарандың Құстайбаев шулық, шулық Никагова Александр Кручарев, шулық Асқар Азубов саңа жетекшілерінден, Айдаровлар, Захит Абылдар, алар хәр бірсі. Ол вақыттағы совет вақытына композиторлар, коллегалар шулай бейді, бірсі де Жерхан Бию ансамбльден сұң ішлемегендер, өзлерінің жырларын, ең бірінші Жерхан Бию ансамбльна, Хабибінің қар бірсі. Легендар шағыслер, қар бірсінің есімі тонылған шылай бет. Хәм ғуммен әлігі ансамбльда ішлеп кеткен күшілер үшін зұр тәжірібе, хәм дәрежесін көрсет әттірған білгі шылай бет. Енді мұна біз жер шарының түрлі пішмақларына барып жеті тұрында сөйлешкенен сон, Австралиядан келген құтлауыны тыңдайық әлі. Анар давам етіріміз. Рахмет. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Татарстан Дәулет Жүр һәм Бүйі ансамблы 80 йылдыр татар халқының жүр мұңын, бүйілерін, мәдениетлерін үз дәулетінде ғана түгел, чит илләрдә таныштырып, ат қазанған бір ансамблдыр. Біз аларның 80 йыллық хизмәтләре үшін көңілдән құтлыйбыз, һәм мұндан сыңға да тағы да күпләгән йыллар халқыбызның динін, телін һәм мәдениетін сақлар үшін милләтімізге хизмәт итүген насип булсын деген теләкләребезне белдерәбез. Зәу бүгін сүзінен сіз рискіле қошан барып жетесіз Австралияға. Бар ма деп планлар? Планлар бар. Планлар бар, қарбесі де. Сіз шайтан ғана болады. Қалай досы біткенш, қарбелебінің өзі вақыты бар. Шоңа көре Алла берсе Австралияға да барып жетеріміз. Но біздің бүгін күнде ең биік мақсатымыз
өзіміздің Татарстанымызға, мені коллегалар білен, біз жүрген бі ансамблі, енді бір 20-ден артық концерт районлар бойынша бердік біз. Районларға өзіміздің көптеннен шықпаған районларға бармаған. Шында енді біз өзіміздің ешлерімізге мастер-класслар бердік. Алару бек керек, не үшін дегенде бүгінгі бұғын әкірінлеп өзіміздің жыр ғадеттер, өзіміздің бүйірлеріміздің, жырларымыздың, Рашид Мұстафиннің гармонда ойнағандарын көріп, өзімізге институттарға келіп, үйреніп, анда соң өзімізге ішлерге келерге тиіштіп, ұшанып тұрам мен, Алла берсе. Шоған көре ол керек. Россия бойынша ұқшылай ұқ, шет елдерден де көп кішілер болған күнде келесілер, ішлесілер келген заманда. Әмінен нендей кішілер ғұмымен шушы зұр дәрежелі Дәулет Жерхан би ансамблінің уәкілі болырға, лайық болырға мүмкін? Нендей сифатларға ие болырға тиешелігі кішілер? Хәмәгізді фикірлеріне білесі келе? Білесіме, әйтіреймі. Ең бірінші маңа ұрыс айтсан преданность деген бір сөз бар. Міне қазір мен де енді, міне 67 жылда келіп кірдім. Қазір ансамбльге 80 жас, жыршы боларақ та айтам әлі. Мені мұнда шлегеніме 50 жыл. Көп мі кетем деп те отырдың, әлбәтті мұнда шлеу бек жегел болмады. Мұнда профессионал яқтан да бек күшілі боларға керек. Хәм өсіште боларға керек, Анары милли яқында искаларға керек, тоқта деп. Анары біз мұна шушай тұрып бары бір шушыннан кетмедік. Көп мі кетем, даже шақырған орынларға да кетмедік. Қоған уақытта да кетмедік. Шул қадар преданы кісілер болып қалдық. Ансамбльге келу кіру ауыр, кетуі тауын да ауыррақ. Бір кіріп шомсаң мұнан кетіп болмай. Шылай дәлі сіз жауапын айтмадыңыз, не біздің қорап отырушы ешілер әйтек, қиял аналар деймін мұнда келерге ашында әлігірі. Сіздің айтты сөзіңізге қошылып, сөзіні мен Нияз Гараевқа берірейм. Міне, біз күтеміз. Біздің яш бұын, на ол келді біздің көптен түгілгені, көптен түгіл десең да, бұл 20 елға яқын шылейінді ол. Көптен түгілгені келгені Аңнатам, көбісінше қояндыр телефонны табып, мен аш алтыраталар алар. Міне, мен мұнды институт бітірдім, консерватория бітірдім, сізге қошан келіп, міне, жырлап кетерге мүмкінлік, ансамбльда бек кішілесім келе деп, шылайттырып шалтыраталар алар. Әміне, нендей сифатларға ие бұлырға тиеш алар, біз мұны рекламыдан сын білір біз. Фикіргізіне оғатмағыз. Татарстан Яңа ғасыр каналында таяуны нұқтасы тапшыру. Біз дауам етебіз. Рекламыға кетір алдынан Татар Дәулет Жерхан Бию ансамбльді ішлерге тілеген ешлер нендей сифатларға ие бұлырға тиеш деген. Біз шынды сұрауыны көтердік. Ну, бірінші ол кіші хорда шлемнесе, аның матур тауышы бұларға тиеш. Аның матур нішке татар тілі бұларға тиеш. Материал деп мен айтмас едім, қашағында шында жыршылар да бар, кішкенегіне тауыш біне, материалы да зұр түгіл. Но, нендейдер табиғаттан зұр музыкалылық бар. Но, анды жыршылар да бар бит. Ақашағанда зұр тауышлы жыршыда келе, ансамбльға өзінің тауышын қыстырып, жибәр алмай қашағанда нешектір ауыр болып кетеп. Шынки ансамбльның өзінің бір стилі бар. Ол стиліне аңнар үшін, аны 5-6 жыл бойы башта аңларғағына керек әлі. Анасын шуңа шул стилге көніп кәш әзірек. Аны жарат қаш, кімдер бет жарат алмай шул стиліне, кіріп кете алмай, ол үйренген нешек үйреткенлер аны жырларғағына. Амында бет өзіңні де табырға керек, ансамбліні де яратырға. Менімше ансамбльда шунды кішілерге тиеш, ансамбльні яратқан кішілер, анасын ансамбль өзі аларыны ярата башлай. Іміне шушы яратуны бір-бірігізіні сақлап, шушы сәңгәт ішінде. Ниндейдер біне яңалық татудырып бұла, традицияны да сақлап бұла. Шынки ол бік тез келе тұрған ішті көл, аңа жылар бойы қызмет етерге керек. Рәшіл әфенді, әмінен нендей сифатлар білен бір қошан да шылап болмасыйды, мәселен? Мен де әмінен Ниязның сөзін дауам етеп, өзімнің оркестр тұрысында айтасым келе. Мен нешік кадрларыны топлайым. Бірінші курстан, бешінші курсқа қатылы, меңа қайсы бір музыкал яқтан мы, просто шахис боларақ, или өзенің тұрышылығы арқасында неткен, студентіні алып барамына.
5 ел, ең бірінші курстан неге қатылы, мен бітін педагоглар бұланында тоныр, оларға не, экзаменарға мені бір сөздер кіртелер. Міне бізге енді мәксус жоғары білім беру мәжбүрі ол ансыз болмай. Консерватория бұл енді обязательно. Әйтейік, әгер де, мәселен, профессионал білімі юқ, әмі бік сәләтлі мұны, Аллах тағала берген табиғаты, онды кішілер берген бар. Оларға ярдәм етебіз музыка училищесіна кірерге ярдәм етебіз. Бірнеше шырақ болды шулай, Раис Барабаншықтың шулай реттігі емі, тағым бірнеше кішіне. Андары енді қорап, дайш консерватория, но бары бір біздің цех, ең бірінші тупланған енді бітінсі аспирантлар бар, лауреатлар, бітін дүния көлемінде танылғандар, музыканттар бар. Раштафет, да, білім ұлауын бойынша, бұғын күнде тәләпілер бек күшілі боларға тиір. Дейміктен Жерхан Бейуансам, ол Татарстанның, Россияның езік қашы. Визит карты. Бред десен де була бұғын күнде. Шуан көре, мен бұғын күнде әлі ғұрланып тайтылым, 80 еллық тарихлы коллектив болды. Бұ тарих. Татар милетінің тарих, мұнда енді тарихында үйреніп бұла. Жыр тарихын, костюм тарихын, қаменді музыка яғындан да, бию яғындан да. Тәләпілер бек күшілі болар атешін, демәкті, бұған біз кантаталарда жырлы алабыз. Операда жырлы алабыз. Бұған біз балет табиі алабыз. Бұған біз Шостаковичында, Бетховенінің әсерлерінде жыр хан бию ансамблінің есімеден ешік. Татарстан дәулет жыр хан бию ансамблі. Татарстан деген әкті, Татарстан неде милетлер бар? Біз шыларын жырларын, биюларын, кейлерін ұнарға тиеш. Біз бейт ойырым, біздің есімі біз Татарстан. Шоңа көре тәләпілер бек күшілі боларға тиеш. Бұйы, зифа бұлды, матур езілі, талант, Құдай тағыры мәне, шат көңгілі, талант есі болған балалар келсе, артистлар, біз аларыны иқлас көңгілден үшілі башырасалар ансамбльді. Мені мен ішінде, менің ішінде, ең күшілі бір әйбір, алар мен шол яқтан тәлеп әйті, нешіктір, өздеріне қорашымны өзгірті башыным. Бір күнә сіз, ярай ма? Істеп күнә. Мені сіз ең бірінші айратқа сөз бергенде сұрадығыз. Нендей шәхісілер ансамбльді шіләді, шықты, қолық көңілінде қазірді соқлана. Мені әйтегімі Илхамны Шакировны енді. Біз өзіміздің ең бірінші, ең дәу солисті біз дейп. Потому что любой әйбәт Мәскәудегі концертқа біздің түрелер болатырған жерде солист Илхам Шакиров, Альфия Пада, Сүлейман Абы Юсупов, Ғабдулла Бірахим Колов, Ғалия Бағафият Тулин, Разия Патимирханова, Руфаль Сабиршының опер директорының әнисі, Джавид Құддусов, Шафихапа Құддусованың малай ол, біздің РССР-ның атқазанған артисті. Нақисан бәт ансамбль. Біздің дейінде халық шын көңілінден ярата тұрған шәхсілер алар. Легендар шәхсілер. Вақытында үштеп кеткен Венер Қасан ол вақытта сіз үшін үшлеген мақын. Әлфия Пахорда бастым. Ең бірінші башқарған ғабашының кәкөкінің ол башқарған бетінде тарих бойынша. Нәшулай. Әдегіз әлі видеозманы қора бұзы ғанар давам етір біз. Әші етнік Майцев қауымен фольклорға сұңғы уақытта ендір модыға да кіріп кетті бұғайым, әшіне сәхнеге көтәру. Әмнәсіз репертуарды нешек тұлландырасыз? Әші үшінді бой тарихлы ансамбліға дәрежеңді кеметмеске бұғымен зұр жауаплық. Әнешек сайланып ауылына әсерлер? Ол мәселеде мен жауап берге мүмкіндірмеңі. Шынки мен біз сөйлі біз Әсархайын Абдуллин, Кілчерев, Хабибуллин. И қазіргі уақытта мен ансамбльден шығып шетке қарасаң,
анда андай талантлы кешеләрнең бик күп дип әйтмәс һәм хәзерге көндә. Безнең хәзерге көндә зур байлыгыбыз булып, конечно, хор группасында Нияз Гараев тора. Чөнки менә соңгы вакытларда, соңгы елларда эшләгән аның эшкәрткән әсәрләре, алар беренчедән Александр Сергеевич Кульчаровның эшкәртмәләренә нигезләнеп эшләнгән. Ул бик теге акыллы дип әйтимме соң менә, чөнки кергән вакытта ул тоже татарчаны бик ах белә иде әйтә алмыйм. Аны шулай ук. Тиле дә, аны теге татар моңнарында. Күп вакыт узды моның өчен Венера ханым. Менә 20 ел аяқын ұзды. Нәрседен кадр деп әйткеннен. Кадрларыны мына Нияз бик әйтіп өтті, 5 жылғына жетмей. Керек көп еллар. Чөнки ол көп бірінші елларын отырып тұрды ол. Дұрысыңын айтқан уақытта мына өзара әйе қорап үйреніп, чөнки консерваторияда үйретмейлер маңа. Мұны только ансамбльда ғана бар бұл. Шол біздің Зүлейха апа білен Кульчаров қалдырған традиционный яңғыраш деп әйтегенде. Мына ол шуны дәвам иттіруші. Қазіргі күнде біз бик шат мына ансамбльда ондай кішінің болуын. Мына 80 жылға бағышлап ішіледі ол Александр Сергеевич Кульчаровның әсерлерінен попури. Мен аны айтырым, ескеткіш ол Кульчаровның әсерлерінен, өзінің осаған ішкәртмәлерінен бір нәрсе білен де ойырылып тұрмай. Татар халық жатында үйренді, қазан мұзы көшелесінде. Традициялар Бір орында тұрмаймыз, біздің программада бик көп, әлбетте татар биюлеріне біздің Қазан артығына түгіл, бит Қазан фольклорына түгіл, әлбетте біздің Астрахан татарлары да, Қырым татарлары, Сібір татарлары, ол тегі биюгіне түгіл, ол жырлар, ол музыка дейсің ме, барсын, ізленіп кіне тұрабыз, біздің әлі бик көп әйбірлер шығарасыз бар. Тағын бір видеозыма қорабыз, ғалі, тағын бір қытлауанар дауам етіріміз. Монреаль шәһәреннән Мирас милли мәдәни үзәге исеменнән сезне шын күңелдән юбилейгыздан котлыйбыз. Сезнең талантыгыз белән, моңлы җырларыгыз белән һәм күңел оча торган бүйләрегез белән горурланабыз. Сезне һәр чакта интернет аша карарга тырышабыз. Һәм балаларны татар теленә өйрәтәбез, татар бүйләренә, татар традицияләрен күрсәтәбез. Сезгә зур рәхмәт. Юлгыз ашық болсын, яқыты болсын, зур сәләмәтлік сізге. Хәм ел сайын бізнің еліні өзіңіздің мұңлы жырларығыз білен, матур бүйлерігіз білен шатландырға насип болсын. Немді біраз сырлерді де ашық сағы дейімі. Бір номерні біз қорағанда, ол бізге көз ашып емғанша ұзып кетті, шынки мұна шыл қадары дегі етліғып қорап тұрасың, әміна шыл номерні әзірлеу көпін уақыт тәлі беті кем дегенде мұна әйтек бір номер. Яғри, ұташа болсын. Мұна қорағыз әлі. Театрларда, спектакльда ойнағанда бір-екі кіші ойнала. Жырқан бей ансамблінде сәкілерді 80-90 кіші оркестр отыра, аны кейіндерге керек, инструментті керек, оркестровкасы керек, бітілесінде әзірлерге керек. Шол ойықтан ұқор үтіркімі, аларға Венер Хасан айтпашы шолық партитураларын бітісі үйренерге керек. Мен көп уақыт болып уақыт, мене, правда, қой уақытында... Мүмкен биктез ясарарын? Қой уақытында ол биктез бола, қой уақытында ол ұзағырақ туа. Оның программа, менің үшін программа дегенде, саңар жетекшіл боларақ, мен программа бір бөлікті 24 әсер боларға тиш, екінші бөлікті 24 әсер. Ол шырдағыны, шол уақыттағыны толы яңға программа. Шоған көре қой бақытым әлі коллегалар бәрі Мәскөлді, Пятнинский хор, Моисеевский ансамбльдәрі білін, Александров ансамбльдәрі білін сияшып отырған вақытында жетекшілер, олар етелер, бізге вақыт жетмей. Әмен ағап тұр ашым әйтем, ешек жетмейінде вақыт, біз де гастролді, олар да гастролді, но біз бәрі бір нешікті тұрышамыз, үлгіребіз, нәрседір, яңалық нейді күрттіріге. Міне, бұғын күнді, мен Аллаға шықыр деп әйттем, біздің костюмларымыз, біздің бүйлеріміз, біз башқа айтып кеттем, шолық башқа балетмейсерларына да, шолық өзі бізді қойамыз, Рырым Қомитханы да қоя. Бүтін күші максим ғашыларға тиеш, шолай бұғанда ғашыларға нәрсе өзгерісіз қалырға тиеш? Менің ойлаймын бойынша бақытлы. Хәм енді ансамбльдің өмірге жолы алда боларға тиеш. Ақ жолдар болсын ансамбльнен. Хәм мына коллегаларға әлі сыр етіп кірейтіп, и тамаша шығады. Біз Жырқан бей ансамбльнің өзінің мақсус медалін шығардық. 80 жылдыққа бағышланған. Бұл медаль
ин талантлы яшьләребезгә, ин гомерен бирген, ансамбль бирген кешеләргә, һәм инде ансамбль белән ихлас күңелдән эшләгән иҗат кешеләренә бирелә торган медаль булып торсын. Шуңа күрә мин аны бүген менә сезгә күрсәтәм. Беренче тапкыр тамашачыга сөйләтеп кенә алып килдем. Рәхмәт бик зур. Иншаллах шулай булсын. Сезнең менә әйткән сорауыгызга ансамбль, менә милләт яшәсә, ансамбльнең моңы 20 ел үтсе дә, 100 ел үтсе дә, иң саклана торган тел моң безнең һәр вакытта сакланырга. Чын биюләребез безнең Райланы куйган биюләр, алар мәңгелек, алар үтеп кенә вакытлыча гына түгел. Рәшитнең менә гармонда уйнавы, аның бит һәрбер буын үзенә ниндидер алмаш әзерли. Менә һәрбер милләт яшәгәндә ансамбль яшәячәк, һәм ансамбль яшәгәндә дә милләт яшәячәк дигән теләктә, әлбәттә, киләчәктә дә данлыклы дәүләт җир һәм биюләр ансамбльне уңышлар теләп, без саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз. Рәхмәт.